Қайырлы түн, эфирде Тәуліктің түнгі жаңалықтар топтамасы, студияда Мейірлан Алтынбек. Теміржол вокзалын жөндеу жұмыстары тағы үш айға созылуы мүмкін. Вокзал басшылығы жөндеуді жаңа жылға дейін аяқтауға мүдделі, алайда атқарылатын шаруалар әлі де көп. Қаланың басты қақпасы қандай өзгерістерге ұшырайды? Гүлвира Сетена біліп келді. Вокзалдың басты есіктері бір айдан бері жабық. Жолаушылар ғимараттың ішіне кіру үшін нысанды айналып өтуге мәжбүр. Ал жөндеу жұмыстары аяқталған соң бұл есіктер автоматты түрде ашылып жабылатын болады. Вокзалдың әр бұрышында қазір қызу жұмыс. Алты қабатты ғимарат төбесінен төмен қарай жаңартылып жатыр. Алдымен жоғары қабаттардағы кеңселер күрделі жөндеуден өтті. Нысанның шатыры, жылу жүйелері мен электр сымдары, перрондағы ескірген жалық желілері толықтай ауыстырылды. Вокзалдың іші сыртына бейне бақылау камералары орнатылды. Қазір халыққа жағдай қатты қиын болып жатқан жоқ. Енді алдымыз қыс, сонда сыртта жүріп қалуы мүмкіндігі туы мүмкін. Ал басқа ешқандай қиындықтар болады деп ойлаймын. Енді біз бүкіл күшті салып жатырмыз, күндізгі жұмыс жасатып жатырмыз, чтобы тез бітіруге. Бізде не свое, не сосын ақша жетпей жатыр деген жоқ, бәрі жетіп тұр. Тек жұмысшылармен жұмысты сол сапалы болсын деп қадағалап жұмыс жасатып жатырмыз. Теміржол вокзалын жөндеу мамырда басталуы тиіс еді. Жобалық сметалық құжаттардың кешігуіне байланысты құрылысшылар іске қыркүйек айында ғана кірісті. Жаңа жылға дейін егер біте алмай қалған жағдай, өткені 6 ай сұрап бізде жұмысымыз. Ол кезде переходым 14-ші жылға. 14-ші жылы бітіреміз. Январь, февральдің ішінде деп отырмыз. Қазіргі кезде бірінші сыртқы жұмыстарда. Вокзалды жөндеу үшін алдымен 268 миллион теңге бөлінген. Жақында компания қосымша 101 миллион теңге қаражат берді. Вокзал қызмет акционерлік қоғамы батыс аймақтық филиалының директоры Үрзимат Махатовтың айтуынша, бұл ақшаға перронды толықтай асфальттау жоспарланған. Қазір нысанның қасбеті жаңартылып, ішкі сылақ жұмыстары жүруде. Жөндеу жұмыстары күту залы мен фойеде жалғасады. Кезекпен кезек жабылып, кассалар жөнделеді. Жаңадан екі жеде сатып пайдалануға беріледі. Бірінші қабаттағы сауда нүктелері біркелкі етіп қайта жасалады. Егер ғимараттағы жөндеу жұмыстары сапалы мұқият тындырлатын болса, нысан сыртында жаз бойы жүргізілген жөндеумен үйлесім тауып, қаланың бас қақпасының ажары арта түсуі мүмкін. Гүлвира Сетенова, Алексей Оразов, Тәулік. Өрт сөндіру қызметі жаңа 40 маманмен толықты. Жас өрт сөндірушілер бүгін елге адал қызмет етуге ант етіп, ресми түрде жұмыстарына кірісті. Ант қабылдау салтанатынан Гүлвира Сетенованың репортажы. Ант қабылдаған 40 қызметкердің бірі Әділбек Қопанов. 25 жастағы жігіт Байғанин аудандағы өрт сөндіру бөліміне аттанып барады. Жоғары білім алып, әскери міндетін орындаған соң, Әділбек бала жасынан армандаған өрт сөндіруші қызметіне жұмысқа тұрды. Адам өмірі бізге жүктелген. 101 деп өзі айтылып тұр. 102 емес, 103 емес. 101 болғандықтан ол жерде өрт болғанда әртүрлі өрттер болады мысалы. Кей жерлерде адам құтқару болады, кей жерлерде былай. Жай ғана адам болмағанмен оның өзі қауіпті, келесі бір объектке көшіп кетпеу мақсатында біздер сол өрттерді сөндірумен адамдар құтқару ең бірінші мақсатымыз адам құтқару бізде. Жұмыс қалынбас бұрын бұл жігіттер 45 күн оқытылған, бірінші апта тәжірибеден өтті. Бойы 170 сантиметрден жоғары, денсау, спорттық дайындығы мықты азаматтар емтихан тапсырды. Сынақтан сәтті өткендері бүгін өрт сөндірушілердің қатарын толықтырды. Офицерлік кадрлер жеткіліксіз. Офицерлік кадрлер бізде арнайы Көкшетау техникалық институтында оқытылады. Институт бітіргеннен кейін келіп бөлім басшылары және де қарауыл басшылар қызметтеріне тағайындалады. Келесі жылы қалада Сәңкібай Батыр даңғылының бойында жаңа өрт сөндіру бөлімі ғимаратының құрылысы басталады. Ол кезде бөлімге 80-ге жуық жаңа кадр қажет болады. Гүлвира Сетенова, Алексей Оразов, Тәулік. Облыстығы Екезу эстрадалық миниатюра театрына биыл 15 жыл өнер ұжымын құттықтауға жан жақтан әріптестер келді. Олардың арасында Қазақстанның халық әртісі Тұңғышбай Жаманқұлов, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Асқар Наймантаев, Шаншар театрының директоры Уәлибек Әбдірайымовтар бар. Олар Екезуге жылы лебіздерін білдірді. Мәртебелі қонақтар бүгін бізге 15 жыл атты мерекелік концертте өнер көрсетеді. Ақбайын Сұлтанмұрат жалғастырады. Екезу өзге өнер ұжымдары арасында орны ерек театр, сатирамен шектелмей эстрадалық жанрға ден қойды. Әртістер үнемі ізден үстінде, аз уақыттың ішінде республика танылып үлгерді. Ұжымның мұнымен тоқтап қалмайтын қазірден байқалады. Әлі де биіктерден көретініміз анық. Екезу эстрадалық миниатюра театрының мерейтойына арнайы келген қазақстандық сатириктердің пікірі осыған саяды. Спортшылар деген өзі бірден біреу алда, біреу артта кетіп жататын дүние болады. Өзіміз үміт күтеміз, Екезу бірер жылда осы біздің көшбастай театрымыз болатын шығар. Біз үшін Екезудің орны. Эстрадаға байланысты, эстрада деген түсінікке байланысты көп жанрларды қамтып жатыр. Пантомима, жаңа теневой экран дейді, басқасы соның бәрі жасап жатқаның өзі үлкен еңбек ететін жанр. Соны эстрадаға алып келіп, тек қана әзіл болғаннан кейін барып сахнада жыртыңдатып күлдіре бермейді.
адамдар түсінетіндей мазмұны бар, күліп отырып жылайтындай нөмірлер көрсетеді. Отты әзілайтып жұртты тәрбиелеу мүмкін емес. Сатира жанрында тер төгіп сахнаға шыққан актердің міндеті қоғамның жанайқайын жеткізу. Бұл Қазақстанның халық әртісі Тұңғышбай Жаманқұловтың пікірі. Жалпы әзілхат театрлардың түпкі мақсаты тиісу емес, бұлар қоғамның санитарлары емес, кезеңнің емшілері емес, бұлар ақыл айтушылар емес. Ой, анжер былай болатыр, мүндер былай болатыр түзейтін жұмыс бұлардық емес, ол журналистер сіздердікі, сонда құқық қорғау органдарындікі. Біз өнер тіліменен қоғамның жүрек қағысын айтып, көрермендермен бірге сол қоғамның жүрек қағысын бірге қақтыру бірге сол. Әзіл түбі зіл. Бұрын тамаша ойын-сауық бағдарламасында тілге тиек болып әжуаланған жайт ертесіне жоғары мінберлерде талқыланатын қазір оның бірінде көрмейсің. Сатира театрының әртістері бүгін осындай уәж айтты. Биліктің бетін мәдениетке, соның ішіне сатира театрларына бұру үшін не істеу керек? Мысалға біздің Алмақ Сақат бар, өлеңін айтса, министр тұр, Мұхтар Құлмағанбет тұр, билгісе иә. Сөйтетті ертесіне депутаттық күштерін шығарамыз бірге кеп қой. Мен үйтім бірге кеп қойды. Сонда біздің айтқан әзірімізді аяқтыңдар жатса, одан бетер шығарасың ғой, одан үйтім бірге кеп қоймайсың. Бүгін Қазақстанның халық әртісі Тұңғышбай Жаманқұлов ақтөбеліктердің көкейінде көптен өріліп жүрген ойды дөп басты. Тахауи Ахтанов атындағы өнер ордасын енді облыстық драма және сатира театры деп атауды ұсынды. Бұл ойын облыстық мәдениет басқармасының басшысына да жеткізгенін айтты. Екі ұжымның бірігуі мәдениет ордасының жаңа туындыларды сахналауына, өсуіне себеп болады дейді халық әртісі. Естеріңізге сала кетейік, мамыр айында Тахауи Ахтанов атындағы драма театрдың қазақ-орыс труппаларының үстіне Екезу миниатюра театры келіп қосылған болатын. Екезудің авторы әрі басшысы Нұрлыбек Жұбатқан. Қазір драма театрының директоры Ақбай Сұлтанмұрат Жасан Жұбай тәулік. Зорлық-зомбылықсыз 16 күн акциясы шеңберінде бүгін Қазақ-орыс халықаралық университетінің студенттері үшін семинар-тренинг өтті. Тренингті қалалық әйелдерді қолдау орталығы, мамандандырылған әкімшілік сот және аталған оқу орны бірлесіп ұйымдастырған. Болашақ заңгерлер тақырыпқа қатысты сауалдар қоюға мүмкіндік алды. Семинар-тренинг ашық пікірлесу түрінде өтті. Әлия Басқарева жалғастырады. Тұрмыстық зорлық-зомбылыққа ұшырағандар, адам саудасының құрбандары, ойнап жүріп отбасқан бойжеткендер әйелдерді қолдау орталығына жиі хабарласады. Орталықтың заңгері Гүлнұр Едігеевінің айтуынша, үш жағдайда нәзік жандылар психологиялық көмекті қажет етеді. Заң білмегендіктен де тағдырын тасталқан етіп алатындар бар. Бір мысал, жүкті болып қалған қаладағы колледж оқушыларының бірі жар жолдан оқу орнын тастап кетпекке бел буған. Агент арқылы танысқан жігітпен кездесіп жүріп, бойына сәби біткендігін өкінішпен қабылдапты. Ата-анасына болған жайтты айтуға батылы бармаған, қыз бірден орталықтың көмегіне жүгініпті. Бір қыз балаға көмек көрсетілді. Ерте жүкті болып қалған, колледжде оқиды осы қаланың. Сол колледжге сабаққа да кіргізбеуге дейін барды. Сондықтан біз кірісіп, әйелдер қолдау орталығы қазір оқуын жалғастырып жатыр. Әрі қарай ата-аналарына да айтылды, хабар жеткізілді. Сондықтан психологиялық көмек, заң жағынан көмек көрсетілді. Семинар-тренингке болашақ заңгерлерге қатысты өз сауалдарын қойды. Адам тағдырын заң тұрғысында шешуі тиіс кәсібилер үшін семинар-тренингтің маңызы зор. Шараға құқық қорғау органдарының өкілдері де шақырылды. Дерекке сенсек, мамандандырылған әкімшілік сотқа үш күннің ішінде 18 қыз келіншек шағымданған. Айыпты деп танылғандарға екі түрлі жаза тағайындалды. 8,5 мың теңге көлемінде айыппұл салынады, болмаса қасақана әйелге қол жұмсағандарды полиция 15 тәулікке қамауға құқылы. Тұрмыстық зорлық-зомбылық көрсеткіші былтырғы жылмен салыстырғанда 20%-ға азайған. Әлия Басқараева, Марат Ақажанов, тәулік. Мәселесін айтып алтын келсе ақыл кеңесін бере тығырықтан шығудың жолын көрсетеді. Бағыт бағдар сілтейді. Оқушылар арасында сауалнама жүргізіп, жасөспірімдердің ортақ мәселесін анықтайды. Осылайша кей келеңсіздердің алдын алу жұмыстарын атқарады. Біздің атқаруымызша мектеп психологының міндеттері осы. Бала мен психологтың арасында сенім бар ма? Маман оқушылардың талабына сай келіп жүр ме? Осы мәселелер мектеп психологтарының облыстық семинарында көптің талқысына түсті. Айман Болатқызы жалғастырады. Нөмірі 15-ші мектеп қабырғасында өткен облыстық семинар мектеп психологтарының мәселесін қозғады. Тәжірибе алмасып, біліктіліктерін арттыру үшін аудандар мен қаладағы мектептерден 25 маман жиналған. Әркім өз білгенін ортаға салып жатыр. Өзгелері айтылғаннан қажетін ойға түйіп отыр. Жұмыста коррекциялық бағыт болады, диагностикалық, кеңес беру, ағартушылық, профилактикалық болып бөлінеді.
мысалға диагностикалық деген кезде ол біз сауалнама арқылы оқушының бойындағы мінез құлқындағы ерекшеліктерді анықтаймыз. Соның қорытындысы бойынша мысалға одан лидер шығуы мүмкін және оқшауланған оқушылар шығуы мүмкін. Соған байланысты біз оқшауланған оқушыларды класстағы оқушыларға қатарға қосу нәтижесінде және іс-шараларға қатыстырып көбірек кеңес беріп психологиялық әртүрлі тренингтер жүргізіп оқушыны қосамыз ортаға. Алғашқы мүшел жастан кейін ұлдар мен қыздар өтпелі кезеңге тап келеді. Мектеп психологтарының айтуынша 8-ші сыныптан бастап оқушылардың мінез құлқы назарда. Оқушының жан дүниесіне кез келген болмашы нәрсе кері әсерін тигізуі мүмкін, ал оның ақыры суицидке әкеп соқтыруы да мүмкін. Суицид деген жағдай негізінен қазіргі кезде 21-ші ғасырдың белең алып отырған жағдай. Соған байланысты негізінен біздің мектепте суицид болмаған бетінде попытка суицида дейді ғой. Сондай жағдай болды былтырғы жылдары. Енді ол оқушы қазір артынан әртүрлі жеке шаралар жүргізіп, ол оқушыменен кеңес берілді. Соның нәтижесінде оқушы қалыпты жағдайда, жақсы қазір. Әркімде әртүрлі, мысалға ол мектептегі сабағынан қиналуы мүмкін. Одан бөлек махаббат мәселесі нағыз осы кезде белең алады. Сонымен қатар көбіне мысалға ата-аналармен келіспеушілік, үйдегі жағдай, соның әлеуметтік теңсіздік дейді ғой, сондай жағдайларға байланысты кездесіп отырады. Оқушының сеніміне кіру, оның кез келген сұрағына ұтымды ең дұрыс жауап табу, көлденең келген күрделі мәселеден бірігіп шығу мектеп психологтарына артылған негізгі жүк. Семинар барысында мамандар өз жұмыстарында қолданылып жүрген жаңа әдіс тәсілдерді де қарастырды. Айман Болатқызы, Александр Людиновсков, Тәулік. Тәуліктің түнгі жаңалықтар топтамасы осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.